Аграрлық қызмет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің аумағында 3000 гектардан аса жер бар. Бүгінгі таңда шаруалар центнеріне 10-15 тоннадан өнім жинауда. Техниканы сайлап алған шаруалар алдағы уақытта территорияны көбейтуде жоспары бар дейді. Осы үкіметтің көмегімен мынандай техника алып отыр, жөндер деген комбайн. Зерноуборочный комбайн. Сор алқылы біз уборканы тез бітіреміз. То есть мынау шетелден келген техника. Бұрынғы ескі техникамен, мысалы, осы полда біздер 3-4-5 күн жүрсек, осы техника арқылы біз 2 күнде бітіреміз. Өндет сатуға бізде дейтін Батыс Қазақстан облысында жаңағы Жылайыс келеватыр, Бойминск келеватыр, сосын Белес елеватыр. Басқа аймақтардан сұраныс бар ма? Жеке меншіктер келет, сұраныстары бар, бірақ ондай реализация жоқ оларға. Көктемнің бір күні жылға азық тәмсілін естен шығармаған өңір шаруаларының көңілдері көтеріңкі. Биылғы қолайлы ауа-райда орақ салу науқанына дөп келіп, жерана өзін бақытын іздеген диқанның бағын еселеді. Осыдан 10 жылдай бұрын бар болғаны 5 адаммен егістік жұмыстарын қолған қожалық бүгінде 30-ға жуық шаруаны еңбекпен қамтып, 3000 гектар алқапқа дән сепкен. Енді алдағы аптада 2000 гектар аумақтан күзгі өнім жинап алуды жоспарлап отыр. Бүгінгі күні 1000-ның үстінде күздік дақылдар жиналды, 800 гектар арпа жиналды. Бір 15 күнде, 20 күн деп айтайық, 20 күн ішінде бір науқан өз уақытылы тиісті деңгейде аяқталады деген үміт. Жоспар бойынша қанша пайызға көбейіп отыр шамамен жоспарланғанда былтырға қарағанда? Былтырға қарағанда 2000 гектарға арттық. Енді оның үстінде айтып өтетін жөн, игерілмей жатқан жерлеріміз де аз емес. Бүгінде қала аумағында егістік жұмыстарымен айналысушы барлығы 25 шаруа қожалығы болса, олар 13000 гектар аумаққа дән сепкен. Дихандар биыл жоспарды 110% орындаудан үмітті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.